Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңылықлар, студияда жұпқаланы Руслан. Қозған күлі де республикамыздың ішінде болған эммағанау жаңылық баңыздың қысқа айтып білдіреміз. Белгілі полководец, дипломат, генерал-полковник Магометлан Көккөздің жасы Солтанға 100 жыл толлығы еді. Қарачай драма театр Дагестан Блакабартым Алқарға гастрольдаба барып, көп сауғалаға тыйынышты болып қайтқандылар. Жаңы жылыны алыбла Қарачай Черкес Крал Эльбрус ансамбль көзүвлү концертін көргүздү. Жүз жыл мындан алға туғанды белгілі полководец, дипломат, генерал-полковник Магометлан Көккөздің жасы Солтан. Юбилейге эмда Улу Атажурт Казаваттың 75 жылығына атап Қарачай Черкес Крал университетте илму конференция өтті. Магометлан Көккөздің жасы Солтан 1920 жыл Хурзук элде туғанды. Кетчелігінен оғына оқуға фақмысы болғаны белгілі болады. 9 классыны бошағалай Микоян шахарда Рабфакны педагогика факультетіні ақыр курсына аладыла. Аны да айырма бошайды. Ростовта университетте математика факультетке кіреді. Аны 2-ші курсында оқи тұрғалай аскерге аладыла. Аскерде полковой школыны да бошап, сержант чинде Финляндия бла қазаватқа қатышады. Аннан сорауа Улу Атажурт қазават башланады. Солтан фронтқа кетеді. Улу Атажурт қазават. Аллынан артына дәрі сермешіп болған. 3 көре ауыр жаралы болған. Қазаваттың сержант чыныбыла башлаған да, майор чыныбыла. Құллығы заместитель командира полка алай бошоған. Артықсы да Сталина ұшқаннан сұра, екі академияны бошоған. Генерал звания бергелі, генерал лейтенант бергелі. Аннан сұра Сирияға консультант етіп келді. Министр оборонаға, главный военный консультант. Анда үш жылыны ұллы хайыр еткенде Сирияның армиясына. Аннан сонра келіп Прибалтийский военный округте 7 жылын ішлеген. Ол ем ұллы, ем мағаналы военный округға саналады. Илму конференция Қарачай Черкес Крал университетіні оқу залында өтті. Сөйлешкерле Магомед ұлыны қиын жашауы, қазават жолын әмда биографиясын үшінен айттыла. Бұ адам біз милетіміздің ішінде союзның замандан бек ұлы ішіле етіп, қыралық жұмышларын қындырып, милетіні атында, әскеріні атында, егі бұла, кесіні атында бек мақтауы бұла айттырып тұрғанды. Бұ адамызны біз есте тұтарға борчы бұзды. Бұ адамына сейін заманда милетіні сейін көлтірткен, енді бізні көзуі біз мұны сейін тұтарға, мұны есте тұтарға. Коронавирус ауру үшін көп адам жиылырға мадар болмағанды. Аллах айтса ауру кеткеллей, Магометлан Солтанны 100 жылығына атап, талай жиылу да етіп, ескертме да ачылылықты. Жанкөзені Медина Герукланы Аслан, Берділан Расул, жаңылықла Қарачай шахар. Құрметті жамаға, тамы жаңы жылыны байрамында табиғат бізге не қазырлағанын үсінен қапар білейік. Тамы республикада хава күндіз 3-8 градусқа дәрі жылынады. Кечі суықты, орта терге өбіля 5-1 жүрледі ва 5-10 градусқа дәрі төбен түшеді. Тауру еллада әрттені ачық болса да, күн ортадан инерге көкіні болып басып, жылып қалмай суық сақланады. Кечесінде ол 8-10 градусқа дәрі төбен түшетті. Черкесск шахарда тамла күн ашықты, 6-8 градусқа дәрі жылу көлтірілікті. Кечесуы суықты, 1-3 градусқа дәрі төбен түшетті. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Я
2022 жыл Карачай-Черкес автоном областьқа 100 жыл толлукту. Аңаталып республикада көп түрлі мероприятияла өтеділі. Ол байрамбла байламлы Карачай театр Дагестанбла қабарты Малқа республикаға гастролляба барып, спектакльде көргіздіп қайтқандыла. Ала қаллай қалда өткерлерін үсінен Жанкезланы Мединаны репортажына қарағыз. Карачай театр жыл сайында жаңы пьесала салып, құру біздің республикада болып қалмай, Элесейні шахарларына гастролляға, фестивалляға бару чандылы. Арт 3-4 жылны Махачкалада Кумық театр бұла байламлық жүртеділі. Анда салған спектакльдерін бек жаратып, чақырғалай тұрадылы. Бұйылда «Хамамны директоры» деген спектакль ба барған әлі. Коронавирус ауруыны қадарынан театрға көп адам жиылыр мадар болмаса да, 100-ге жуық адам бар еді. Дагестан Республиканы Милетлік ба басмасыны министр спектакліне жаратқаны да білдірді, 5 мақтау қағытта берді. Кумық театрының тамадасы Тулпаров Мавлет та Қарнаш Карачай милетке салам да беріп, Карачай театрының актерларына, тамадасы Көчелан Русланға да көп жылы сөзді айтып, мақтау қағыт та берді. Руслан жылада часыз гастролляға барып келдігіз, Қарнаш Кумық милетке Дағыстанға, әмді қабарты Малқарда Малқар Қарнаш милетлеге, хамамны директор дегені да мында бек жаратып, сүйіп қараған әлі, әнді телевизорда көргістіріп, біз Аллах айтса, анда көргістігеніз де бек жарат қалларын талай мақтау қағыт бергенден көргістігелі. Қалай болды гастролларығыз? Сыйлы құрметті жамағат, келе тұрған жаңы жылда, Ұллы игілік келсін, саулық болсын, ұллыға да кетчеге да, ұнытыр шап олайық, ма бұй өтіп барған жылыны, бұ қиын жылыны, келі жыл, хар не да орнына түшіп, жашауыбыз бізіне иге айландыр деп ақыламалайды. Енді қапарабызға, бұ қиын жыл, құру бізде болмаған дәресейді, бітеу дүниада болған жыл, біз бір күнні да ішімізді тоқтатмағымыз, жаңы спектакльде шығарған біз Сәбилеге аталған спектакль мамурашчық деп, хамам директоры спектакль шығарған біз. Сора бұлайда келе тұрған 2022 жыл біздің республикаға 100 жыл толуйды. Ол себептен башындан федеральный ачыға келегенді біздің республика аңа хазырулау чотуға, аңа аталып бітеу театрыла. Бұ концерт берген организацияла затыла да айланған етеле гастролада. Мен сағы сәтемеді Дағыстанны алама, сора Малқарын алама. Дағыстанда Кумық қарнашыларымызға ешелерімізге барған. Барып біз 16 декабрда анда көгістік ұлды спектаклінің хамамын директорын бек сүйіп қырадыла, ұлды сейс паста берділе. Дагестаннан келгеле Карачай театр Малқарға атланды. Анда хамамны директор әмді 5 саби спектаклінің көргістіп, анда да талай сауғаға ие болдыла. Малқарда не жашыру көптен бері бізіне ойынымызды көрмей келді. Бара алмайбыз да, тапсыз амалла да. Алай Аллаға да бардық да, адамны көп жиярға мадарлары жоқты. 50 адамнан көп жиярға. Алай Абла ішчілен затланы да қошып, 100 адамнан артық еттілі алайда жашырдын. Не сөз барданға. Алайда ойынымыз көксітіп де, бек сүйіп қарадыла, таңсық болып тұра көре, бізге Малқар қарнашыларымыз. Ең келгелі ұлдырақыла, бізіне білгелі танығалла хамамны директор спектакліні біз анда 2 кере гастролға үлткен біз Совет Союзының заманында. Алай әстеріне түшіліп, башқа түрлі сарған көре ме біз әсі бізді әттіп, ажаш адамна да келген әлі, алай өмірде біз білмейік, Карачай театр бұла ойнайды. Далайда біз аныңы көгістік. Өлейде біз айланып келген сағат шықты, 10 грамм аталып келген біз. Біте өлейде 6 спектакль ойнаған біз. 2 лулаға хамам директор Сәбилеге да 4. Театр жашауыны күзгісі дүдейділі. Артистілі сахнада милетіні адетін, тарихін көргістеділі. Карачай театр ол үшіні бет жарықлы бажарады. Мұннан арда творчество жетішіміне көп гастроля тежейбіз. 40 жылға жуық заманны Карачай-Черкес республиканы қой әсен тіш қыраланды қуандырып тұрған белгілі Эльбрус ансамбілді. Жаңы жылыны алы бұла ансамбіл кесіні әске әмді жаңы программасы бұла халқыны шағыра еткенді. Эльбрус ансамбіл Карачай-Черкес республиканы милетлері бек сүйген коллективіді. Аңа республиканы визит карточкасыды деп таукел айтырға болықты. Субай қызла бұла жашыла, әрі тау кейміле біле сахнада дуадақла суда жүзген шәтеп сейділі. Алаға қарғалланы жүреклері қуанчтан, көзлері жарықтан толады.
ансамбльны репертуарына Кавказ халкыны тепсеулери киредиле. Анда хар бир милеттин культурасы, тарихи ариус суратланады. Мында тамам фахмулу адамла тепсейдиле. Ансамбльны тепсеучулери биле оркестрин саны 3-20га жетеди. Бу ашкы коллективге башчылык эткен фахмулу балетмейстер Байрамкулланы Исмаилды. Ол халк айтууланы жырланы тамалына көрө кеси курап, жаңы тепсеуле да салганды. Бу ансамбльны айнууна ол улуу үлүшүн кошканды. Карача Черкес Республиканы Крал ансамблибиз. Анга көрө кесибизди жумушларыбыз да анга алай болот. Айдан буган мероприятиялары и оңлу мероприятияларда барында да биз кошулмай болмайбыз. Биз кесибизди жумушубузду профессионал жанынан, хореография жанынан биринчи аны этерикбиз. Бүгүнлүктө оркестрде фахмулу адамла иштейдиле. 4 кобузчу, зурна, сыбызгы, даурбасчула, харсчула, кыл кобузчула түрлү-түрлү макамланы бири-бирине чалыштыра жүрөккө барып тийген аюу макамланы чыгарадылар. Оркестр ишлерин тамам уста эткенлери тепсегенлери бүтүн да бек канатландырады. Не жаныбла да бүгүнлүктө ансамблинин мактауы уллуду. Ол халк сүйгөн коллектив болуп бошоганды. Бул ансамбльде иштегели 10 жыл болады. Бул жыл толады. Сахнага чыгып бизге каргалганы жарык бетлерин көрсөк биз да көрүбүз арыу болады. Чепкелерибизди карачай чепкелерибизди башка милеттен да тепсеулерин да тепсейбиз, чепкелерибизди көгүстөйбүз, культурабызды өргө көтөрүүгө мадарыбыз болсо бизге андан насип болады. Мен бул ансамбльде иштегенде 14 жылдан артык болуп келе турады. Булай иги жерде, булай жүрөгүмө ача билген жерде иштегениме бир да бек ыраазы болуп иштейм. Жерди сүйүп иштейм. Шымал Кавказда белгили тепсеу ансамблинин курамына кирген Эльбрусга Эресейде эмда тыш кыралдады да ашыгып жылы түбейдили. Маданиятны, искусствону күчү биле халкынын арасында шохлук бегийди. Эльбрус десек башыбыз көккө жетеди. Европада эң мийик тау Эльбрусну атын жүрүткөн ансамблинин сыйы бүгүнге дерде мийиктеди. Мындан ары да аны аты кең жайылсын, мийикте турсун. Халкечилени Зумрат Бердилан Расул Токлан Рашид жаңылыкла. Багалы жамагат 2021 жыл жаңы жылны биринчи жарымына Карачай газетке жаздыруу барады. Жарым жылга багасы 439 сом болукту. Бир мадары болгон ана тилде чыккан газетке заманында жаздырарга унутмагыз. Багалы милетим, Карачай газетибизге, ана тилибизде чыккан жаңы газетибизге 2021 жылына жаздыруу бара турады. Аңлайма кыйын заманды. Ауру барыбызында тарға тыйған бегін жеткен заманды. Алай болса да, тілібізде шыққан тінібізіне, адабиятыбызны, маданиятыбызны милетке жеттірген жаңыз бір газетіміз болғаны себепле, бізге де сіздің күлтүл күчілігіз керек болады. Алайды да, жаздыру іш мұнан арда түрі бар деп шанабыз, сізді бізіне аңылай, бізді сізді қуандыра мұнан арда қайыр келтірешілері бізді шанамы. Құрметлі жамағат, бүгін әтті Карачай тілде жаңы жылға аталған сауғаға жер деген беру болдықты. Мұны ба жаңылық барыбызны бошайбыз, барығызны да келе тұрған 2021 жаңы жылба алғышлайма. Насып, мелхум жашау, саулықта жейме. Әнді бұ заманға да қуанч ба жетейік. Жаңы жылба, бағалы милетім.